Елімізің бірнеше облыстары еріген қар суының астында қалып жатқанда, Атырау облысы Мақат ауданы тұрғындары бірнеше күн бойы толассыз жауған жаңбыр суынан зардап шеккен. Ауылларын су басып, үйлеріне кіре алмаған тұрғындар жергілікті биліктен ешқандай көмектің болмағанына қапалы. Өз күштерімен жағдайларын жасауға шамалары жетпеген соң, арнамызға шағым айтқан болатын. Мына әкімді көрген жоқпын. Қандай әкім бізде поселке, мен танымаймын. Аудан әкімін танымайтын тұрғындар жаңбыр суынан жапа шегіп отырғандарын айтып, өз үйлеріне кіре алмай жүргендерін жарыса жеткізді. Қыс бойы жауған қар тазаланбай, оның үстіне бірнеше күн толастамай жауған жаңбыр суы әбігерге түсірді деген аудан тұрғындары жылда көретін қорлығымыз осы дейді. Жылда осы қысы күні қар басып қалады. Оны келе алмаймыз үйге. Такси 600-700 теңге сұрайды. Қыста 1000 теңге сұрайды. Жылда осы, осыған дейін келеміз, әрі қарай сосын жағалап. Мына картон салып қойдық ана, есік салып қойдық жаман. Сол бала үстімен жүреміз. Су арылмайды жылда, осылай жылда көретініміз осы біздің. Аудан әкімінің атына мен арыз жазып, міне сол так 14-нен кейін жаздым мен, 17-сі ме, 16-сы күні ме жаздым. Сондықтан содан бері әлі Сәрсенғалиевке әлі кіре алмай жүрмін. Арыздарын арқалап аудан басшысына кіре алмай жүргендер үйімізді су басып қала ма деген қауіптерін де жасырмайды. Алайда ақжағалылар бұл жыл сайын қайталанатын үйреншікті құбылыс екендігін айтады. Жауын шашын мөлшерден көп жауына байланысты Мақат кенті және Достор кенттерінде жалпы аудан бойынша қиындықтар туғызды. Бұл енді жыл сайын жүргізілетін жұмыстар, жалпы қыстан кейінгі осындай ситуациялар болып тұрады. Бұл жалғыз біздің ауданда емес, басқа аудандарда болады. Өзі жоспарланған жұмыстар жүргізіледі. Жыл басынан бері 5000 текше метр су сорылып, 8 техника жұмылдырылды деген билік басындағылар қолымыздан келгенше жағдай жасауға тырысамыз дегеннен әрі асалмады. Ал тұрғындар болса, мәселе түбегейлі шешімін таппаса, ақордаға арызданамыз деп отыр. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындық, Информбюро, Атыраудан.